Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Балқаш қалалық тарихи өлкетану музейі бүгін сіздерге Балқаш отан соғыс жылдарында тақырыбындағы кезекті өлкетану сабағын ұсынады. Сабақты жүргізетін мен музейдің аға ғылыми қызметкері Қожақов Дәулет Асанханұлы. Мынау 1941-45 жылдары 4 жылға созылған Ұлы Отан соғысында кеңестер одағының жеңіске жетуіне өндірістік Балқаш қаласында өзінің айтулы үлесін қосты деп айта аламыз. Өйткені Балқаш қаласы осы соғысқа қажетті құрал жабдықтарды шығаратын үш стратегиялық маңызы бар металды шығаратын еді. Оның әрине біріншісі мыс. Мысалы, Балқаш мысының соғыс құрал жабдықтарын шығаруға қажетті маңызын мына фактіден ақ көрсетуге болады. Бір тонна Балқаштың мысынан 76 миллиметрлік зеңбіректің 225 сынаратын жасап шығаруға болады екен. Ал соғыс жылдарындағы біздің Балқаш қаласындағы шығарылатын өнімнің жалпы көлемі 4 есеге артқан. Оның ішінде Балқаш өндірістік алаңында шығарылатын түсті металдардың ең бастысы мысты шығарудың көлемі 1945-1940 жылға қарағанда 87% артқан екен. Және екінші бір стратегиялық материал молибден шығару. Бұл молибденді 1940 жылдан бастап Шығыс Қоңырат кен орнына және Балқаш комбинатында өндіре бастаған болатын. Осы молибденді шығарудың көлемі 44 жылға қарай 2 есе артқан екен. Және бұл жерде тағы айта өту керек. Соғыс жылдарында кеңестер одағында шығарған молибденнің әрбір 60% осы біздің Балқаш завод, Балқаш комбинатында шығарылған еді. Және үшінші бір жаңағы стратегиялық материал біздің Балқаштың соғысты жақындату үшін шығарып отырған. Бұл вольфрам. Вольфрамды Балқаш комбинатында алу 1943 жылы басталған еді. Ал осы 44 жылға қарай мына вольфрамды шығарудың көлемі 2 есе артқан екен. Бұл жерде атап өтетіні, осы екі стратегиялық материал, металсыз, стратегиялық металсыз, молибденсіз және вольфрамсыз атыс қаруларын, соғысқа қажетті атыс құралдарының қарапайым наганнан бастап автомат және станкалық максимум бөлмөтіне дейінгі аралықтағы құрал жабдықтардың ешқайсысын жасау мүмкін емес еді. Соғыс кезінде жасалып соғыстың қатысқан кеңестік танкілердің 60%-ның броны осы біздің Балқаштың молибденінен жасалған еді. Ал енді соғыс кезінде жауға қарсылатылған патрондардың жезі бар ғой, осы жезінің 80% осы мына жердің 80% мына біздің Балқаштың қара мысынан жасалған еді. Балқаштық кеншілер мен металлургтер соғыстың қиын жылдары соғыстың қажетін өтеу үшін жаңа өнім түрлерін шығаруды игерді. Мәселен, сульфидті натрий, карбидті кальций, мына мен қолда тұрған түсті металлургияда кеңінен қолданатын сұйық әйнек, содан кейін шойын мен олат құюды да жолға қояды. Соғыс жылдарында балқаштықтар соғыс қорына өздерінің жалақылар есебінен 60 миллион сом аударады. Балқаштықтардың тылдағы ерлік еңбегі кеңес өкіметі жағынан атаусыз қалған жоқ. Мысалға бір ғана мыс заводының өзі соғыс жылдарында мемлекеттік қорғаныс комитеті мен одақтық кәсіподақтар ұйымының және түсті металлургия наркоматының ауыспалы қызуын 22 рет жеңіп алған екен. Ал енді түсті металдар өңдеу заводының ұжымы осындай туды 25 рет жеңіп алған екен. Міне осы балқаштықтардың соғыс жылдарындағы тылдағы ерен еңбегін ескере отырып кеңестер одағының кәсіподағы мен түсті металдар халкомының ауыспалы қызыл туы 45 жылы балқаштықтарда мәңгілікке сақталуға тапсырылады. Ол ту өздеріңіз көріп отырсыздар, біздің білегімізде көрмеміздің жанында төрінде орын алған. Осымен мен өзімнің бүгінгі сабағымды аяқтаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.